Қазақстанның кино индустриясы қарқынды дамып келеді. Ал бұл саладағы аса қауіптері қиынды мамандық каскадерлік. Оған қазіргі таңда жастар жағына сұраныс көбейген. Аталмыш мамандықтың қыр-сырын ашу үшін біздің түсірілім тобы Номад Станс халықаралық каскадерлік тобының жұмыс барысымен танысып қайтты. Номад Станс халықаралық кәсіби каскадерлер тобы сонау 2000 жылы құрылған, ал 2015 жылы аталмыш топ құрамындағылар әлемнің ең үздік каскадерлік командаларының бірі Kids International қатарына енді. Тағы 2 жылдан кейін дүниежүзілік каскадерлер академиясының Тауыр сыйлығын жеңіп алды. Айта кетейік, бүгінде Номад Станс тобының мамандары бүкіл әлем бойынша жұмыс істейді. Оған қоса топ қоржынында жалпы саны 70-тен аса түрлі жоба бар. Кино саласы дамыған сайын жастар тарапынан аталмыш мамандыққа деген қызығушылық артқан. Басым бөлігінің көздегені Номад Станс каскадерлер тобының мүшесі атану. Өз уақытында біз үшін де қазіргі жұмысымыз арман болған дейді каскадер Есболат Әбдіберік. Айтуынша әуелде циркте қарапайым көмекші болып жұмыс істеген, уақыт өте келе каскадерлердің өнері мен шеберлігіне тамсанып, осы мамандыққа көшемін деген шешімге келген. Мен Номадқа 19 жасымда келдім. Мен ең алғаш Номадқа келген кезде униформа деген жұмысқа келдім. О, униформа деген артистердің көмекшісі деп атауға болады. Униформаға келген кезде униформада жүріп, осы TikTok-қа өнерін көріп, өзіме қатты ұнады. Өзім былай айтқан кезде ғашық болдым TikTok-қа өнеріне. Қалай осы TikTok-қа кіруге болады деген сұрақтармен көп адамнан сұрап, сөйтсем Нұрлан Алтаев деген осы циркте ағамыз өзі жұмыс істейді. Сол кісіге жақындадым. Аға мені қабылдаңызшы. Құрпаға мені қабылдаңызшы дедім. Қазір Есболат Әбдіберік 27 жаста, яғни 10 жылға жуық уақыт бойы әлемдегі ең үздік каскадерлік топтардың бірінде қызмет етіп келеді. Тіпті өмірлік жарында осы салада жүріп жолықтырған. Мен де каскадермін, мен де циркта жұмыс істеймін. Прям штатный артист болып, джигитовкада. Біз артистпіз, конно-акробатический номер. Қорқыныш болады. Ол әрине. Бірақ жүрекке өте сондай жақын мамандық, өте жақын жұмыс. Біз сондаймыз, типа, адреналин жақсы көреміз и осы болмаса өмір сүре алмаймыз. Бүгінде халықаралық Номад Станс тобының каскадерлері ресми түрде әлемнің 7 елінде – Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Австралия, Канада, Түркия мен Әзербайжанда жұмыс істейді. Құрамында түрлі киножобаларға арнайы дайындалған 86 каскадер бар. Олар көпшілікке кеңінен танымал «Тамирис», «Мулан», «Неудержимые 2» кинофильмдерінде қауіпті әрі қиын трюктерді орындаған. Ал қазір Номад Станс тобы кезекті әрі жоба аясында Өзбекстанда қызу жұмыс істеп жатыр. Ақбота Оралғызы, Мәди Мәлік, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.